Давайте регистрация за 30 минут до начала проведения общественных слушаний. Регистрацию сделаем, засылаем регистрацию. Вызовем фамилию отчества. Назарбаев Арман Михайлович. Назарбаев? Арман. Назарбаев, да. А, Базаров. Назарбаев? Арман. Арман. Вы алда жүрөтүн жигитсиз. Телефон. 8375 512 6479. Рахимбеков Айрат Бабашевич. Да, сын. Егнуров, молодцы. Телефон уже наш. 8375 403 1668. Запись. Увалиева.
Şu üstü bir. Теперь нам путем голосования надо будет избрать председателя общественных слушаний и также секретаря общественных слушаний. Давайте путем голосования выберем председателя первого. Также у нас кого выберем? Представитель Акимата есть? Есть. Давайте я предлагаю представителя Акимата. Кто не против, кто за, кто против. Все, если за, то вы, я за. Также секретаря. Қытай шекарасындағы қолданыстағы семей арқылы теміржол учаскесіне шығатын үшінші шекаралық теміржол өткелін салу жоспарлануда. Трассаның басталуы Аягөз маңындағы 27-ші разъезд. Трассаның ортасы Арт-350 автомобиль жолының қиылысу жері. Ұжар ауылының маңы. Трассаның соңы Бақты ауылы. Ұзақтығы 18 ай, 2024 жыл, 2025 жыл. Және
uzaktığı 24 ve 2028 yılı 2029 yılı 2028 yılı kurusu köyderken. Nemli teknikli jene teknologiyel şişimler. Anlaldan tasının kursetkişleri. Kovuz uzunluğu 224 km. Bölük kukte sanı 10 dana. Most kurulusları 77 dana. Baktıdan Çubukçak stansiyasına deyimli kaçlıkta 11 şartlı. Kurulusun konu 329 milyar denge. Ayalı Bakı Temürjol Jelisi'nin kurusu Kıtay ve memleketlik şekarada deyin 2 tarmakten salınadı. Temürjol Jelisi'nin jük ötküzü kuartılığı жылына 10-11 milyon denge jük ötküzüge kabiliyetlerine men faydalanuğa beriledi. Кейінер пайдалануының 10 жылына 15 миллион теңге дейін, пайдалануының 15 жылына 17 миллион теңге дейін өсіру жоспарланған. Бақты станциясының құрылысы Бақты ауылының оңтүстік бетінде қарастырылып, теміржол трассасы Қытай Халық Республикасы мен шекара арқылы өтіп, Чүйтеке станциясына шығып, Қытай мемлекетінің теміржолымен кездесу көзделген. Үзін құрамды пойыздарды тоқтаусыз өткізуде және ұйымдастыруды қамтамасыз ететін қабылдау жөнелту жолдарының қажетті құрылғылары бар. Он пункті бар. Екі тармақты жол желісі салынады. Қала ішіндегі аягөз станциясының жұмысын жеңілдету мақсатында және жаңа жол трассасын өткізу қабілеті арттыру үшін қала сыртына қосымша аягөз 2 станциясының құрылысы да көзделген. Жаңа желінің жұмыс істеуін қамтамасыз ету үшін жобада келесі нысандар қарастырылған. Ақтоғай станциясында локомотивтерді қосымша жабдықтау депосы және ПО-2 жөндеу депосы. Сыйымдылығы 400 текше метр құрғақ құй қоймасы. Дизель отыны қоймасын салу қарастырылған. Аягөз және аягөз 2 станциясында 140 адамдық машинист пен машинист көмекшісіне арналған аягөз негізгі пайдалану депосының қызметтік тұрмыстық ғимараты салынады. Жаңадан жобаланған желідегі негізгі станциялар Ұржар, Масаншы, Бақтыда 10 төсек орынға арналған локомотив бригадаларының демалыс үйі, тағы да басқа өндірістік кешендер салынады. Жер үсті сулары әсері. Бұл ауданның негізгі су ағындары Таскескен ауданына жобаланатын теміржол 96 километрде қиылысатын Қаракөл өзені. Егінсу өзені 143 километрде жолымен қиылысатын. Ұржарка мен Шошқалы 159 километрде. Қосақ 179 километрде. Қатынсу 218 километрде және 2015 километрде. Бұл өзендер қармен қоректенеді және тұрақты ағынға ие. Су тасқыны көктемгі кезеңге тән. Құрылыс жұмыстарын жүргізу кезінде ауыз су қажеттіліктеріне әкелінеді. Бөтелкедегі су пайдаланылады. Техникалық қажеттіліктерге су тасушы техника арқылы әкелінетін болады. Ауыз су жақын елді мекеннен жеткізілетін болады. Құрылыс кезеңінде шаруашылық ағынды сулар биотуалетке жіберіледі. Ол жұмыс аяқталғаннан кейін ағынын шығарады. Мамандандырылған ұйыммен жасалған шартқа сәйкес құрылыс кезеңінде шаруашылық тұрмыстық сарқынды суларды әкелуді қамтамасыз етіледі. Өндіріс және тұтыну қалдықтарының қоршаған ортаға әсерін азайту жөніндегі іс шаралар мынадай тиімді шараларды қамтиды. Қалдықтарды тек осы үшін арнайы жасалған алаңдар мен сыйымдылықтарға орналастыру. Шикізат пен отынның ағуы мен төгілуін болдырмау үшін сақтық шаралары қолданылады және күнделікті профилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Өндіріс қалдықтарын қайта пайдалану бұл шикізатты пайдалануды азайтуға қол жеткізеді. Өнеркәсіп алаңының аумағын тиісті санитарлық жағдайда ұстау. Қалдықсыз технологияларды қолдануды не болмалы материалдарды, технологияларды, процестерді, әдістерді қолдану арқылы қалдықтарын мүмкіндігінше мөлшерін азайту немесе салыстырмалы уытылған азайтуды көздейтін шаралар қабылдау. Қалдықтармен жұмыс істеу мониторингте пайда болған пайдаланылған залалсыздандырылған оның ішінде қалдықтардың бірыңғай тізбесін жүргізу, қалдықтардың әр түрінің көлемін есепке алу, қалдықтардың қоршаған ортаға және адам денсаулығына қауіптілігін анықтау, қалдықтарды көму,
уақытша және ұзақ мерзімді сақтау объектілерінің қоршаған ортаға әсерін қадағалау сияқты шаралар жүргізіледі. Жобаланатын жұмыстардың қоршаған ортаға әсерінен барлық санаттарын талдай отырып, Семей-Ақтоғай теміржол учаскесі шығатын Қазақстан-Қытай шекарасына дейінгі үшінші теміржол өткелін салу кезінде күтілетін экологиялық әсердің зияндылығы төмен болады және барынша төмендетіледі деген жалпы қорытынды жасауға болады. Аягөз бағыты теміржол учаскесінде теміржол құрылысын салу кезінде қоршаған ортаға әсері айтымды сипатқа ие және бұл әсерлер тез арада орнына келтіріледі. Ал қосылғаныңыз ұсыныстарыңыз бар ма? 22-ші разъезден бастайды деді ме? 22-ші разъезден бастайды, 22-ші разъездің қасында Аягөз 2 станциясы салынады. Аягөздің тағы үшіне станция салынады. Жергілікті жерден адам күштерін ала ма? 2000 орын. 2000 адам. Жоқ, құрылысқа, құрылысқа. Жоқ, именно на строительство. На строительство это уже будет тендер. Мы к этому отношения не имеем. Это предварительный проект. Когда будет начинаться тендер, мы уже тендер. А там когда будет? Нет. Қазақстан теміржолы жасайды. Кейін енді ол іске қосылғаннан кейін адамдар алынар ғой. Ең іске қосылғаннан кейін 2000 адам алынады дейді ғой мында. Жұмыс орны болады екі. Бұл жерде бізде мына объектілер тек қана шағын не болады ма, жоқ вокзал сияқты деген ғой. Кәдімгідей вокзал. Неше түрлі пункттер салынады, дополнительный дегенді бәрі салынады, констанция үшін болжат, мақтаншы мақты болады, мақтаншы мақты болады. Басалып қосадан жұрттан? Ағасында, бұндағы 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 бұнд